Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевқа қазақ еліне үндеу. Бүгін 8 қаңтар. Біз Вестой жұмыскерлері заңды талап қойып ереуілге тұрғанымызға 29 күн. Осы күнге дейін талабымызды шешуге емес, халықты таратуға түрлі деңгейде қысымдар көрсетілуде. Аймақ басшысы Нұрлан Ноғаев біздің мәселемізді шешуге құлықсыздық танытып үнсіз отыр. Бұл жерде тұрған адамдар содырлар емес, қылмыскер емес, әділдікті болашақ талап еткен қазақ елінің азаматтары. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев осы мәселелерге байланысты нақты шешім қабылдауыңызды талап етеміз. Біз Вестойл жұмыскерлері талабымыз орындалғанша ереуілімізді тоқтатпаймыз.